Ассалаумағалейкум, барша құрметті көрермендер. Міне көптен күткен видео. Қазір бәрін түсіндіріп айтатын боламын. Мінекей мына иттің тамағы. Итке берейін деп жатырмын, ішінде акарачка, колбаса. Короче, ситуация осындай. Мен Қызылордаға жарысқа кетіп қалған болатынмын. Қызылордаға жарысқа Özümün Kazakça görüş judoğa katsatın özümün nem bar soğan katsıp jarsqa barıp jatqan jayım men Qızılorda ketkem so Qızılorda da oje üyge kelmegeli ol jaqta men bir apta 2 gün boldum bir apta 2 gün boldum yani 9'uma 10'uma kettik biz degen sodan Екінші орын алып келдім, яғни КМС орындап, екінші орынға да КМС жүреді, үлкен жарыс. Міне, ит тамағын беріп жатын, өсіп қалған. Сосын айта кететін жағдай, қазір айтамын. Солай екінші орын жүлдесін ұтып алған болатын, жұмыса жүгіреді. Түркістанға барған болатын, Қызылордаға барған болатын, Қызылордадан Түркістанға қыдырдық. В общем, бір апта 2 күн жүрген болатынмын. Екінші орын жүлдесін ұтып алдым. Яғни айтқанда КМС орындаған болатынмын. Бұйырса Атырауда жұмыс соны жасату керек. Ана жақ өртеніп отыр, көріп тұрғандарыңыз. Көк түтін болып қамыс өртеп отыр алға басты. Не бұл біздің күшік. Өсіп қалған уже бір апта 2 күн көрмедім. Анда менде қалған чекем бар еді. Соны желінбей қалған. Ішіп кеткен соны әкеліп беріп жатым. Бұйырса Түркістанның қауынына келіп қауын жеп үйде отырып үйдегілер мен. Мен биыл 9 рет оқып отым. Келесі жылы бұйырса бітірем. Сол бітіргенде КМС-тің арқасында да түсуге болады екен. Яғни осы Атырауда агроға түсетін болам. Бұйырса агрода оқитын болам. Тауықтар бір қалыпты, кішкене әлсіреп жүр. Бұйырса адам мал қылдырып тауық қылдырып алам. Мал дәрігеріне түсетін болам. Мал дәрігеріне қазір сол сабағымыз сабақ дұрыс оқу керек. Сіз жарысты қойыңыз. Мына енді өз тақырыпқа келгенде тауықтарға келгенде бұл тауықтар сатам. Яғни жаңа телефон алайын деп жатырмын. Үйдегілер орындасаң алып беремін. Жаңа телефон алайын деп жатырмын. iPhone 11 ма 12 ма бұйырса аламын. Солармен жақсы-жақсы видеолар түсіретін боламын. Міне бір жақ осы шашып жатыр, бұйырса ертең жинастырып тауықтарын далаға босатып кішкене бетін бері қаратам. Жалпы мыналар жақсы ғой. Мына тауық кішкене міне сүмірейіп қалған, аяғына тұра алмай. Ал мен рауканы ше, мыналар шауып жүр. Мына жаққа келсек мінекей, мына әтеш талап кеткен, айтты маған мінекей жеп кеткен әтеш жүндерін көріп тұрсыздар ғой. Жүндері шашылып жатыр, бұны мен қазір келіп байқап тұрмын, інім айтты. Мына әтеш тірі. Уже өліп қалыпты. Жаңа тірі болды ғой. Әлсіреп қалған кәдімгідей. Жем бермеген вообще. Қазір өліп қалып тұр. Көзінше өліп қалып тұр. Ухулуй әтешті айырып тастаған кәдімгідей. Шашып жүндерін көріп тұрсыз ғой, қалай шашылып жатқан. Айырып тастаған бір нәрсе кіріп көрші. Мына тауықтар ана жақта қонақта жатқанда. Яқта кіріп кеткен бәрі тыпырап айыртсаң короче бірдеңесі келіп ит па күшік па мысық па бірнәрсе тышқан ба криса ма келіп айыртып жатған ғой әлсіреп сөйтіп өлейін деп тұрғанда ана болса қауын беріп жатырмын бұйырса ертең бетін бері қаратамын светін қосып киімі лас болып қалды сол видеоны түсірейін деп жатқанмын ғой алла бұйырса жаңа телефондармен жақсы жақсы контенттер түсіретін боламын енді айфонның камерасы бөлек қой қай телефон болсын жақсы түсіреді
Şimdi kameralar bir koy. Kayı telefon olsa da bir çürüt der bir video. Bırak kaçtı olsa degen zor bu. Jaksı çürüt de. Videolar anıq. Dağıstarı jaksı istilip. Bizi jaksı jaksı kontentler çürülüyordun bolad. Benim TikTok arnam var. TikTok arnama jazılıp bitülerinizge boladı. Sumuray mısık. Çekin ne jaka keltip sağan. Jemeytin var ne jaka keltip sağan. Kel belka. Belka, өсіп баған, өші құлақ тұрып, мен болып семіріп. Күнде осындай тамақтар береді екен. Үйден бір коробка. Нені ақ білген? Ақ келіп қойған, мен кетерді ақ келген еді. Жатеді. Тауықтың қанаты, құйрығы, қанаты, аяғы деген сияқты. Сондайлар ақ келген, содан қалған ат қор. Яғни, пісіргенде сүйегі сондайларды. Күнде жеп тұрады күнделікті. Сосын қазір мен не алдым? Балықтың нәрселерін алдым. Солар көрсететін боламын қазір. Шығарып көрсетейін. Мына шығарладым ғой. Жаққа кірейін. Осы орында десе. Ашып көрсетейін. Мінекей, яғни алған нәрсен. Осында нәрселер, үш колокольчик, ключек, карбовый. Мында үштік бар. Және де осындай поплавоктар. Екі бақа жайынғы. Және де ягуана мінекей жылқы балық мынандай. Күлчок бас осылай болып тұр. Ұзын жіпке баляқ бай қойсын басына. Яғни осындай нәрселер алған болатын. Видеоны аяқтайын сіздермен. Қош сау болыңыздар, келесі видеода кездескенше, аман сау болыңыздар, сау саламатта кездескенше, қош сау болыңыздар. Осы...